this is one of the first events for some. Бұл менің ұзақ уақыт бойғы үзілістен кейін алғаш рет қатысып, адамдармен бетпе-бет сөйлескен тұңғыш іс-шараларымның бірі. It's wonderful to be talking to people face to face. Қазіргі уақытта адамдармен жүздесіп, кездесуге тікелей қатысу мүмкіндігін туғызатын кез келген іс-шара үлкен сыйлық саналатын болды. We need is to promote media literacy. Бүгінгі таңда медиа білім өте маңызды мәнге ие. Бізге фактілерді нақты тексеріп, талдау жасай алатын кәсіби мамандар қажет. Бұл істе журналистерге үлкен сенім арта аламыз деп ойлаймын. Very, very challenging digital world. This is a very unique version this year. Биылғы форум біздің бәріміз үшін ерекше. Өйткен ол жаңа гибридтік форматты өтуде. Бұл жаңа дүние. Әрі ұйымдастыру жағыда өте ұтымды қарастырылған. Форумның көтеріп отырған тақырып өте өзекті. 2021 жыл әлем үшін өмірдің жаңа мағынасы мен бұрын соңды болмаған дүниені іздеу дәуіріне айналғандай. 2020 жылы әлем үлкен бір төңкерісті бастан өткергендей болды. Құдды бір күллі әлем тоқтап қалғандай күй кештік. Пандемия салдарынан өткен жылы бұл форумда ұйымдастырылмады. Мен өзім осы форум қолға алынған 20 жылдың ішінде Қазақстанға әрдайым келіп тұрдым. Ал егер мен келмеген болсам, оның барлығы әлем халқы бастан өткеріп отырған пандемияға келіп тіреледі. Пандемия бізді өз денсаулығымызға, иммунитетімізге, жалпы өмірімізге бұрынғыдан да көбірек мән беру керектігін үйретті. Соған бейімдей түсті. Сессияның күн тәртібі елдегі, әлемдегі оқиғалардың өзектілігіне қарап құрылады. Еуразиялық медиа форум алаңында жыл сайын ең өзекті деген мәселелерге қатысты қызу пікір таластар орын алады. 2021 жылы да форум өз ұстанымынан танған жоқ. Бұл жолы елді елең еткізіп, халық назарын аударған тақырып COVID және карантин. Коронавирустың салдары форумның барлық тақырыптарын қамтиды. Технологияның білімге дәлірек айтсақ, біз балаларды қалай үйретуіміз керек, оқытуға деген көзқарасымыз қандай болуы тиіс деген сұрақтарға ықпалы зор. Сондықтан пандемия жаңа мүмкіндіктерге жол ашты, және біздің жаңа білім алуымызға мүмкіндік туды. Пандемия адам ағзасындағы ең әлсіз деген жерлерге үлкен соққы беретін вирус. Адамзат тұрғысынан да пандемия қандай сұрақтарға келгенде пәрменсіз екендігімізді пайымдатты. Дәлірек айтсақ, мемлекеттердің жүйелік сұрақтары, мемлекеттер арасындағы сенім мәселесінде де әлсіз тұстарымыз белгілі болған сияқты. Осы доверие между государствами. Critical thinking is important. Сын тұрғысынан ойлау қазіргі кезде өте маңызды. Өйткені ол болашақтың дағдарысын қалыптастырады. Бұл жерде сіздің инвестиция салғыңыз келетін дағдылар туралы айтылып отыр. Өйткені уақыт өте келе өз құнын жоғалтатын дағдыға қаражат салғыңыз келмейтіндігі белгілі. Егер сен жаңа нәрсе үйренгің келсе, саған жайлылық аймағынан шыға білу керек. Ал ол өте қиын. Өзекті мәселелер және жаһандық үрдістер, қоғамдық пікірдің көшбасшылары мен халықаралық сарапшылар, қиындықтар мен мүмкіндіктер. Қазақстан, Нұр-Сұлтан, 2021 жылғы қыркүйек. Еуразияның маңызды медиа оқиғасы, 17-ші Еуразиялық медиа форумы, жаңа мағына ізденісіндегі әлем. Жаңа жыл, жаңа формат, жаңа дизайн. Технологиялар өзгергенмен міндеттер өзгерсіз қалуда. Негізі қаланған сәттен бастап, Еуразиялық медиа форумның басымдық берген мақсаты ашық және тікелей диалог құру болып табылады. Қашанда эмоционалды, өткір, сындарлы тақырыптар басты назарға алынады.
Пандемияға байланысты шектеулерге қарамастан, Қазақстанның астанасы Нұрсұлтан қаласына арнайы келген және форумға онлайн қосылатын қонақтарға сәлемімді жолдаймын. Шыны керек, сіздермен жүзбе-жүз кездесулерімізді, пікірталастарымызды өте қатты сағындық. Қазір онлайн формат тиімді болып тұр. Дегенмен, аудиториямен тікелей сұхбаттасқанға не жетсін. Біз осы кездесуді 2 жыл күттік. Пандемия салдарынан 2 жыл қорқыныш пен үрейде өмір сүрдік. Өкінішке орай жақындарымыздан айрылып қалдық. Бірақ қиындыққа қарамастан, біз бүгін қайтадан жиналып отырмыз. Бүгін мен ерекше қуанышпен 42 Нұрсұлтан Еуразиялық медиа форум. Қош келдіңіздер! Форум қонақтарына Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың атынан жолданған құттықтау сөздері Қырымбек Көшербаев жеткізді. Аталмыш жолданған хаттарда форумның 20 жылға жуық тарихында қол жеткізген табыстары, зор ықпалы мен жоғары беделі атап өтілген. Форум ағымдағы үрдістер мен тәсілдерді талқылауға тамаша мүмкіндік береді. Жаңа реалиялар медиа саласының алдында жаңа міндеттер жүктеп отыр. Бұл саланың болашағы осы түйінді тарқатуға тікелей тәуелді. Цифрландыру процесі айтарлықтай жеделдеді. Аудиторияның дағдылары мен қалаулары да қарқынды өзгеруде. Жаңа форматтар пайда болуда. Ақпарат тарату ісі әлеуметтік желілерге ауысуда. Осы тақырыптарды кәсіби талқылаулар осы мәселелерді шешуге жаңа серпін береді. Қазіргі әлем турбуленттік жағдайда тұр. Бұл бүгінгі күннің шындығы. Ауған дағдарысы, суверенді ғаламтордың оң және теріс жақтары, тотальды автоматтандырудан кейінгі еңбек нарығы мен білім берудің болашағы, жаңа әлемдік тәртіп, жасыл технологиялар. Форум ұйымдастырушылары ақпарат көп, шындық аз және медиа және технологиялар 2021 трендтері сессияларының тақырыптық талқылауларын да назардан тыс қалдырмады. Бүгінгі күннің ең басты қаупі журналистерге деген сенім тұтастай жоғалу алдында тұр. Қазір көптеген адамдар ақпаратты тек қана дәстүрлі баққан емес, кез келген қалаған жерінен ала алады. Және олар ақпараттың қаншалықты объективті екендігіне көз жеткізіп жатқызғысы келе бермейді. Они заботятся о том, как бы, чтобы убедиться в объективности. Даркнет бұл шынтуайтында да аса қауіпті дүние. Бірақ мен көпке топырақ шашудан аулақпын. Өйткені ғаламтордың да пайдасы бар. Мен тым пессимист болып көрінуден аулақпын. Десекте мені сандық революцияның бізді әлде қайда ақпаратты етуі емес, осы мәселе керісінше болама деген қауіп қатталыңдытады. Надо не запрещать интернет, а надо учить. Балаңа балық берме, қармақ бер демекші. Мен ойымша ғаламторға тыйым салмай, оны тиімді пайдалану жағын үйрету қажет. Бұл жасқа да кәрге де қатысты. Сынға дұрыс қарай білуде өнер. Хейтер дегеніміз кім деген сауалдың жауабын бәріміз жақсы білетін деңгейде болуымыз шарт. Journalist job very difficult job and I журналистің жұмысы өте қиын жұмыс. Олар кез келген қоғамның маңызды бөлігі болып табылады. Өйткені олар әрқашан шындықты жеткізуге және адамдарға қиын мәселелердің түйінін тарқатуға көмектесуге тырысады. Шын мәнінде ақпарат бұл еркіндік. Егер сіздің қолыңызда жақсы ақпарат болса, не істеу керектігін білесіз және таңдау жасай аласыз. Біз дәл қазір қандай жаңа шындық бар екенін білеміз. Жаңа шындыққа тура қарар болсақ, өскелең ұрпақтың телеарналарды уақыт өткен сайын аз көретіндігіне көз жеткіземіз. Тек бұл ғана емес, жастар арасындағы қаралым мен тыңдалым ұзақтығы да төмендеп барады. Әлемдік рейтинг көшбасшылары, олар қол жеткізген жетістіктердің стратегиялары мен құпиялары. Әрине, оның ішінде ең бастысы өзіңнің қазақстандық дүниең.
соңғы әлемдік өзгерістер мен трендтерден хабардар болу, идея және біліммен тұрақты алмасу процесіне белсенді қатысу бүгінгі күннің басты талабы десек артық болмас. Ағымдағы жылдың 90-ында Қазақстан ел егемендігінің мерейтойын атап өтеді. Осы өткен 30 жылдың қорытындысын жасап, тарихи шешімдерге баға беру еліміз үшін маңызды әрі символикалық оқиға болып табылады. За прошедшие 30 лет наша страна... Өткен 30 жыл ішінде біздің еліміз әр салада зор табыстарға қол жеткізді. Және тәуелсіз мемлекетті құрумен нығайту мақсатында көп іс тындырылды. Қазақстан бұрынғы кеңес одағының перифериялық республикасынан танымал әрі құрметті егемен мемлекетке айналды. Қазақстан қазір өз аяғында нық тұрған мемлекет, болашаққа нық сеніммен қарайтын мемлекет. Бүгінде Қазақстан халықаралық қауіпсіздік пен әлемдік дамуға елеулі үлес қосып отырған тәуелсіз мемлекет. Государство, которое уверенно смотрит в будущее. Ресей Федерациясы кеңесінің төрағасы Валентина Матвиенко онлайн форматта сөз сөйледі. Ол Қазақстаннан көп нәрсені үйренуге болатындығын алға тартып, елде саяси тұрақтылық, тұрақты экономикалық өсу қамтамасыз етілгендігін, қолайлы өмір сүру үшін барлық жағдай жасалғандығын тілге тиек етті. Сессияның басқа қатысушылары да оның бұл пікіріне қолдау білдірді. Қазақстан экстраординарлық трансформацияны бастан өткерді. Және қазіргі заманауи Қазақстанның сәулетшісі, әлбетте тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев болды. Қазақстанның қайта қалыптасуы Назарбаевтың посткеңестік кеңістіктегі ұлттың үздік құрылысшысы екендігін танытты. Біз Қазақстан азаматтарының өмір сүру стандарттарының айтарлықтай жақсарғанын, Қазақстанның өзгелдермен отымды өзара қарым-қатынасын көріп отырмыз. Сондай-ақ мұнда экономикалық өсу үшін барлық жағдай жасалған. Орталық Азиядағы стратегиялық географиялық жағдайды және үстем позицияны ескере отырып, Қазақстан бүгінде халықаралық салада шешуші рөл атқарады. Нәтижелер, жетістіктер, міндеттер және оларды шешу, құттықтаулар мен болашаққа жоспарлар. Біздің еліміз туралы бүгін елімізге алғаш қадам басқан спикерлерде Қазақстанды бұрыннан екінші үйім деп санайтын спикерлерде сөз сөйледі. Kazakhstan is a very young nation. 30 years Қазақстан өте жас мемлекет. Тарих үшін 30 жыл көп болып есептелмейді. Бірақ осы уақыт ішінде жасалған үлес барша әлемге жолданған үлкен үндеу тәрізді. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың әлемдегі өңірлік және жаһандық қауіпсіздікті қалыптастырудағы рөлін де атап өтпеуге болмайды. Бұл ел ретінде жасалған басты істердің бірі. Мен Қазақстан әрқашан баршаны жинап, аса маңызды мәселелерді талқылайтын бітімгер ретінде танымал болатындығына сенімдімін. Бейбітшілік пен қалыптасу Қазақстан мемлекетінің, әсіресе Қазақстан президентінің еліміз үшін жасай алған ең басты екі ісі болып табылады. A lot of countries as a sort of brought them on negotiating tables, wars, there a lot of them in the region. Спикерлердің тезистері бүкіл әлемге тарады. Аталған медиа форумның өту барысын 20-дан аса елдің журналистері жарыса жазды. Қазіргі жағдайдағы шындық жаңа ережелерді талап етеді. Соған сәйкес басым бөлігі онлайн форматта өтті. Нақты уақыт тәртібіндегі трансляциялар, веб-интерактив, тікелей эфирдегі дауыс беру мен сауалнамалар. So another question from online. Экономикалық, репортаждық, технологиялық, аналитикалық материалдар. Биылғы жылы кез келген саладағы журналистер үшін жазатын дүние жеткілікті. Форумның алдындағы күн, параллель екі хабар тарату, екі зал, ондаған спикер және бүкіл әлем бойынша мыңдаған көрермен. Ауған дағдарысы, қазақстандық мықты брендтерді құру, түркі тілдес бақ одағы, үш дөңгелек үстел, өткен медиа форумның новаторлық форматы, ол өзін көкейтесті және өзекті мәселелер бойынша тиімді сараптамалық алаң ретінде ғана емес, сонымен қатар нәтижелі ынтымақтастыққа арналған танысу орны ретінде де танытты. Бірінші кезекте Еуразиялық медиа форум бұл өте ауқымды жоба. Оның тарихы да өте бай. Медиа форум аясында көптеген әріптестеріміз танысып, ой бөлісіп, көптеген жаңа жобаларды дүниеге әкелді. Бәрі де бірінші қадамнан бастау алады. Бүгін спикерлердің бірі біздің бір-бірімізден танысуымыз алғашқы қадам болып саналады деп дұрыс айтты. Мұның бәрі жеке байланыстардан басталады. Мәселен, біз түскі астан кейін Әзербайжан делегациясымен кездесіп, болашақтағы нақты жобалар туралы сөйлесетін боламыз. Сондықтан бұл өте пайдалы. Әсіресе қазіргі пандемия кезінде біз бір-бірімізді көріп, бет-бе-бет пікір алмасуға мүмкіндік туып отырғандығына өте қуаныштымыз.
Дәстүрлі шеберлік сағаттарының басталуына да аз уақыт қалды. Жеті топ-спикер, нақты оқиғалар, пайдалы кейстер, әдеттегі нәрселерге балама көзқарас. Ольга Шаратута, интеллектуалды волонтер дегеніміз кім екендігін тарқатып айту үстінде болса, мына жақта Бексұлтан Қазбек ойын-сауық платформаларындағы әлеуметтік жобаларды құру құралдарымен бөлісуде. Плюс, конечно, можно искусственно создавать тоже тренды свои. Жер шарындағы ең ықпалды репортерлардың бірі Клементин Мальпас. Stories are how we understand the world. We teach each other stories, tell each other stories all the time. Клементин өзінің мансап жолының басым бөлігін қақтығыстар мен соғыстарды бастан кешіріп отырған елдерде өткізген тұлға. Ол көпшілікке қарапайым адамдардың оқиғаларын баяндаушы журналист ретінде белгілі. Ауғанстандағы әйелдер түрмесі туралы түсірілімнің арқасында Мальпас екі жазықсыз әйелді босатуға қол жеткізді. Олардың бірі президенттік кешірім алған. Анджелина Джоли, I've worked with quite a few times. Мен Анджелина Джолимен бірнеше рет әріптес болдым. Ол жақсы адам, айналасындағыларға өте қамқор. Босқындар жағдайында көп нәрсені өзгерткісі келетін жан. Менің жазған оқиғаларым оған өте қызықты және жақын болып табылады. Ол өзгелерді босқындар мәселесіне барынша назар аудартуға тырысады. Адамдар оның өзіне көп назар аудартатындықтан, босқындардың көптеген оқиғалары танымал бола бастады. Оларға көңіл бөліне бастады. She's very good because she's very passionate about the films, about the refugees. Is it nice? Форум құрылғаннан бастап бүгінгі күнге дейін әрбір сессия жаһандық деңгейдегі тергеудің бір түрі болып табылады. Оны түсініп талдау да медиа майталмандарына пікірлері әрдайым әлемдік қоғамдастықтың назарындағы сарапшылар, саясаттанушылар, саясаткерлер мен ғалымдар көмекке келеді. Бұл форумның басты тақырыбы пандемиядан кейін әлем қалай өзгерді деген сауалды мәселе болып табылады. Әлемде бұған дейін оба, шешек, сібір жарасы сынды індеттер болғандығын ескерсек, коронавирус әлем үшін таңсық жағдай емес. Бірақ бұл күндері алғаш рет пандемия жан жақты планетарлық сипатқа ие болды. Және бұл әлем тынысына өзгеріс енгізді. Барлық салаға әсер етті. Басқару саласына да ықпал етпей қоймады. Ең бастысы ол бізге, әр адамға әсер етті. Пандемия – это на нас, на каждом отдельном человеке. Әлем бір уақыт кідіріске түскендей. Хаос, дүрбелең, ақпараттың болмауы және көбінесе оның асыра сілтенілуі. Коронавирустық пандемия қазіргі геосаяси және әлеуметтік мәселелерді ушықтырып, әлемдік экономикаға орны толмас зиян келтірген анық. How long lasting the effects of the pandemic? Тағы бір маңызды мәселе пандемия салдары қанша уақытқа созылады. Жақын арада бұл мәселені шешу керек болды. Пандемия өзгерістер тудырды ма? Егер солай болған болса, нақты қандай салаларда ол оқиғаны жеделдете түсу деген сияқты көптеген түрлі сұрақтар туындады. Пандемияға байланысты ұлтшылдықтың жеделдеуі орын алды. Жалған ақпараттың тарауда белең алды. Біз түрлі қауесеттер мен жорамалдарды тарата бастадық. Бұл пандемия салдарынан туындаған жеке трендке айналды. Пікірталас барысындағы кездейсоқ қалтарыс. Михаил Фаворов эпидемия себептерінің бірін қазіргі әлемдік жаһандану үрдісімен байланыстырады. Фаворов жағымды жаңалықта жеткізді. Оның ойынша жуық арада ковидтің беті кері қайтып, адамдарды жаппай қыруын тоқтатпақ. Ең бірінші кезекте вирус біздің ағзамызға қарай бейімделіп, эволюцияның жаңа механизмін қалыптастырмақ. Бұл ретте оның тәжірибесі де бар. Әрі ол ендігі кезекте барынша қауіпсіз, барынша өлім тудырмайтын боп саналады. Сонымен менің болжамым 2023 жылы жаңа эпидемиологиялық жыл басталмақ. Much less and much easier to circulate. That's what usually happens with virus. Панельдік сессия миниатюрадағы әлем тәрізді пікірлер, болжамдар, пікірталастардан тұрады. Әлемді болашақтан не күтіп тұр? Нақты болжам жоқ. Бірақ сарапшылардың теңгерімді болуы маңызды деген кеңесі бар. Ұрпағымыздың болашағы осыған тікелей тәуелді.
жасыл стратегия тағы бір соңғы мүмкіндік. Адамдардың өмірін жеңілдететін техникалық жетістіктер мен инновациялар ондаған жылдар бойы экологиялық жағдайдың төмендеуімен қатар келеді. Шынымен де бәрі соншалықты қиын ба, әлде бұл жағдайдан шығудың жолы бар ма? Ең нашар сценарий қазірдің өзінде жүзеге асырылуда. Мен бұдан да жаман не болуы мүмкін екендігін елестете алмайды екем. Егер алдағы 10 жылдыққа көз жүгіртіп, болашаққа бір сәт көз жүгіртсек, онда біз 3-4 градусқа жылыну жолында екендігімізді байқаймыз. Және бұл көпшілігіміз үшін абстрактылы мәселе болып көрінеді. Бірақ біз мұны адам ағзасымен салыстырып көрсек, мәселен, егер менің дене қызуым 2 градусқа көтерілсе, онда мен қалыпты ойлай алмаймын. Ал егер 4-ке дейін жоғарыласа, ол тым жоғары температура. Және бұл менің өмірімнің санаулы сағаты қалғандығынан белгі беріп тұр деген сөз. Меніңше, бұл бұқаралық мәселеге айналуы мүмкін. Біз Германияда не болып жатқанын көрдік. Одан әрі не болады? This is a problem which will in the end be universal, and these issues like the German floods and all these particular issues will affect everybody systemically. Кім кінәлі және ең бастысы не істеу керек? Сыни температура, мұздықтардың еруі, апатты орман өрттері, құрғақшылық, атмосфераға қауіпті шығарындылар. Бұлардың барлығы бірігіп, жаһандық проблеманы құрайды. Және оларды шешу үшін елдер күш біріктіруі тиіс. Егер біз бастамасақ, кім бастайды? Қазір болмаса қашан? Сессия интернет аудитория арасында боямасыз ашық қызығушылық тудырды. Ондаған сұрақтар мен ұсыныстар. Question online is, who do you think is more responsible for pollution, individual people or the government? I don't think we can point the fingers at anyone. Мен ойымша, бұл жерде біреуді саусақпен көрсетудің қажеті жоқ. Біз күнделікті тұрмыста пластикалық бұйымдарды қалай қолданатындығымызды мойындауымыз керек. Сіз қандай да бір корпорацияның бір бөлігі болсаңыз да, сіздің өз даусыңыз бар. Біз ірі корпорацияларға бір реттік пластикалық өнімдерге қатысты саясатты қайта қарау керектігін айтқымыз келеді. Бұл сіздің жалпы экологиялық көріністі жақсартуға қосқан масқалдай болсын үлесіңіз болып табылады. Бірақ миллиондаған басқа да дауыстар бар екендігін ескерсек, қазіргі проблемалар осылай біртіндеп шешімін табар еді. Жасыл әлемнен виртуалды әлемге бет бұрыс. Қорқынышы басым әрі бір текте емес. Форум инвесторларының қуатты ақпараттық блогы. 21-ші ғасыр. Осыдан 30 жыл бұрын бұқаралық ақпарат құралдарының мықты қаруға айналатындығын ешкім болжайды алмады. Сапалы да объективті ақпарат іздеу жолында журналистердің өздері де оқиға құрбаны болып жататындығы жасырын емес. Бүгінгі таңда журналистикадағы ең басты мәселе қауіпсіздік. Бүгінде журналистерге тек үкімет тарапынан ғана емес, жалпы қоғамнан да қауіп төніп тұр. Бұл жалған ақпаратқа медиаға деген сенімсіздікке әкелетін жаңа тенденция болып табылады. Журналистер жалған айтады. Медиада шындық жоқ деген қауесет тегіздеседі. Мұның бәрі журналист үшін өте қауіпті, қорқынышты атмосфераны тудырады. Қауіпсіздік туралы айтқанда, мен физикалық қана емес, сонымен бірге заңды қауіпсіздікті де қарастырып отырмын. Көп жағдайда мәселе бұл бақ жұмысының құлдырауына қатысты емес. Әрине, кейбір жағдайларда бұл пікірдің де өз шындығы бар. Бірақ көптеген арналар әлі де жақсы. Қазіргі ойландыратын мәселе адамдар баққа басқа көзбен қарай бастағандығы. Теріс пікірді растау деп аталатын түсінік бар. Ол бәрімізде де бар. Журналистердің өздері де қалыптан тыс жағдайларды тудырып жататындығы жиі кездесетін құбылыс. Таңғаларлық фактілер мен сенсациялық ақпарат іздеу жолында олар қазіргі заманғы ақпараттық өрісті қалыптастырады. Фейк ньюс бұл барлығымыз дерлік тап болған жаңашындық. Сарапшылардың дәлелдері де көңілі көншіте қоймайды. Олардың пікірінше тұтынушылар алған мәліметтерді сүзгіден өткізгісі келе бермейді, тіпті оған уақыт та таппай жатады. Бұл факторлар болса, фейктер үшін қолайлы орта болып табылады.
Біз бұған сенетін сауатсыз адамдар саны қашанда көп болғандығын мойындауымыз керек. Тек олар бұрын шалғай жерлерде болды да біз оларды байқамадық. Ал қазіргі ғаламтор пайда болған тұста барлық осы масса сыртқа шықты. Әр адамның өз пікірін айтуға мүмкіндігі бар. Оның пікірі өте ғынды. Мен бұл мәселенің түйіні осында деп білем. Менің ойымша сапалы баспасөзді оқитын адамдар мен жұлдыздардың кемшіліктері келтірілген мұқабаларды іздейтін адамдардың ара-қатынасы өзгерген жоқ. Ол барлық уақытта бірдей болып қала бермек. Журналист үшін сенім негізгі фактор болып саналады. Дегенмен нақты фактілер мен сенімді дереккөздерден жұрдай әлеуметтік желілердің жаңалықтары барынша асыра сілтеніп барады. Журналистиканы көпшілік көбіне басты сұрағы «Сіз қай жағынан жүресіз» деген шахмат тақтасындағы ойынға теңестіреді. Хотел бы сказать, во-первых, что фейки были, есть и будут всегда. Мен фейк жаңалықтар бұған дейінде болған қазір де бар, әлі де болады деп айтқым келеді. Жалған ақпаратты кең мағынада барлық ірі бақ қолданады. Мемлекеттік бақ үкіметтердің мүддесі үшін. Жекеменшік бақ өздерінің меншік иелері мен демеушілердің мүддесі үшін пайдаланады. Бұл жұмыстарды кейбіреулер үкіметтердің мүддесі үшін жасалған үгіт насихат деп атайтын болса, бұл жұмысқа қарсы тарап оны жалған ақпарат деп санайды. Своих правительств одни называют пропагандой, противники этой работы называют эту работу дезинформацией. You know, if you really want to know what's going on in the world, read the Wall Street Journal, read Bloomberg. Егер сіз әлемде не болып жатқанын білгіңіз келсе, New York Times, Bloomberg, Financial Times газеттерін оқыңыз. Егер мен қызықты материал көрсем, онда мен оның авторын тексерем. Ол кім? Ол жүгінген ақпарат көздері қандай екендігін қарастырам. Оның әлеуметтік желілерін іздеймін. Мен әріптестеріммен толық келісем. Бұл саланы реттеп адамдардың ақпаратқа деген сенімін арттыруымыз керек. Менің ойымша балаларды жастайынан шындықтың аражігін ажырата білулер үшін мектептерде медиалық сауаттылық деген пәнді енгізу керек деп ойлаймын. Интернетті шарпыған жалған және тексерілмеген жаңалықтардан басқа, қоғамдық сананы манипуляциялау сияқты тағы бір жаһандық мәселе бар. Көптеген сарапшылар алдағы жылдары кибер қауіпсіздік пен биліктің сандық шоғырлануына байланысты ең үлкен қауіп төніп тұр деген пікірмен келіседі. Жаңа технологиялар қылмыс, жек көрушілік, жалған ақпарат тарату және адамдарды қанау үшін қолданылуда. Бизнес пен үкімет технологиялық прогресске нұқсан келтірмей, цифрлық қолжетімділікті қамтамасыз ету үшін жаңа әріптестік тәсілдерін іздестіруге тиіс. Базово это демократизирующий процесс. Демократизирующий процесс совершенно не обязательно, что называется, хороший. Да, или там, не знаю, выгодный для всех. Негіз демократияландыру процесі болып табылады. Демократияландыру процесі барлық адамдар үшін жақсы немесе пайдалы, немесе жағымды бола бермейді. Бірақ әлеуметтік саяси процестер ешқашан таусылмайды. Олар тек дамып отырады. Бірақ заманауи демократияландырудың ерекшелігі сол. Ол ақпарат алмас алаңына бұрын естілмеген және көрінбеген тұлғаларды тартады. Ал бұл медиа саласын хаосқа келіп тірейді. Ешкімнің пікірімен санасу ескерілмейді. Кез келген адам қалағанын айтып, арада бейберекетсіздік орын алады. Нәтижесінде конспирологиялық теориялар таралды. Нәтижесінде адамдарды екпе алуға, немесе климаттың өзгеруі қауіпті деп сендіру мүмкін болмай қалады. Өйткені олар бір уақытта бәрін бірдей және ешкімді тыңдамайды. Бұл жерде әрине кез келген хайп жасаушы тиктокер немесе әншіге қарағанда ғылыми дәрежесі бар адам сөйлеуге және естуге көбірек негізі бар иерархияға ие. Бірақ өзімшіл мүдделіліктен бөлек бізде ұтымды көзқарас болу керек. Дегенмен бәрібірде даусыз адамдар дауысқа ие болатын процесс жүріп жатыр. Бұл әрине ыңғайсыз, иә, қауіпті. Бірақ әлеуметтік дамудың үлкен үрдісі тұрғысынан қарағанда бұл жаман емес, жақсы. Мен оқыған азамат болғандықтан әрине иерархияны сақтауға мүдделімін. Технологиялық серпіліс адамзатқа кез келген ақпаратқа бұрын соңды болмаған қол жетімділік пен адамдар үшін үлкен мүмкіндіктер туғызды. Бірақ бұл біздің көргіміз келетін әлеміміз бе? Келесі сессияда да қызу пікірталастар өз жалғасын тапты. Ұйымдастырушылар оқиғалардың мұндай өрбісін күтпеген еді. Тура мағынада алғанда ұрпақтар арасындағы текетірес орын алды.
рингтің бір бұрышында кәсібилік және ақпараттандыру болса, қарсы тарапта хайп және ойын сауық тұрды. Шын мәнде мен өзімді ең танымал адамын деп санамайым. Өткені маған қарағанда, әлде қайда қызықты оқырмандар көп адамдар бар. Мен тіпті жазылушыларға аса мән бермейм. Мен жай ғана өз жұмысымды істейм. Өткені маған бұл ұнайды. Бастапқыда мен бәрі осылай болады деп ойлағанымды жоқ. Мен бір жерге, қандай да бір жобаға кіремін, интертейментке барамын деп мүлдем ойламаппын. Бастапқыда бұл мен үшін тек хобби болды. I think that one of the things that digital has done is turned numbers into theology. Мен цифрландыру сандарды теологияға айналдырды деп ойлаймын. Біз бәріміз санға құмармыз, санға ғана ұмтыламыз. Үлкенірек әрі жақсырақ көрінгіміз келеді. Бірақ ешкімде бұл сандардың астарында не жатқандығы туралы ойланғысы келмейді. Менде бұл қыздың TikTok-та не істейтіні туралы мәліметтер жоқ, бірақ менде белгілі бір өз пікірім бар. Бұл қыз туралы айтып отырғанымыздың барлығы да сандардың теологиясы. Бұл сандар қазір табынушылық дәрежесіне көтерілді. Сіз оның сәттілігін қалай талқылағаныңызды есіңізге түсіресіз. 27 миллион болды. Бүгін 28, содан кейін 30. Бірақ айырмашылығы неде? Бұл сандарға қарап, мен нағыз батырды көріп тұрғаным жоқ. Оның қанша жазылушысы бар екендігі де бұл жерде маңызды емес. Сәйкесінше, мен оның жұмысын қалай монетизациялауға болады, және ол болашақта өз брендін қалай дамытуды жоспарлап отыр, бұл ретте осыған дейін ие болған танымалдығын негізге ала ма, әлде басқа жаңа жолы бар ма? Деген сынды бірнеше сұрағым бар. Дегенмен бұл конвейер болып табылады. Өйткені әр 3-5 секунд сайын ол өз аудиториясының қызығушылығын сақтау туралы ойлануы керек. Three or five seconds. So dramatically, just over the past 3 to 4 days, and this is the fact that it get from. Бірнеше күн ішінде Алинаның аудиториясы 3-4 миллионға жетті. Бұл туралы не ойлайсыз? Yes, I absolutely agree that the quantity and quality is two different. Мен сан мен сапа әртүрлі екендігімен келісем. Олар әртүрлі құндылықтар болып табылады. Бұл жерде мәселе ақшаға байланысты емес. Бар болғаны сіздің соңыңыздан ерген фолловерлеріңіз бар, ал олар сізге еріп қайда барады? Міне, бұл үлкен сұрақ. Автор мен аудитория арасындағы қарым-қатынастың мәні неде? Сан әрине маңызды, бірақ сапа одан да маңыздырақ болуы тиіс. Мұны пандемия да көрсетті. Карантинде тұтынылатын ақпарат көлемі геометриялық прогрессиямен өсті. Орын алған жағдайды ескере отырып, бақ жағдайға қарай бейімделіп өзгерді. Егер қоғамның цифрлық трансформациясына қарайтын болсақ, онда оны екіге бөлу керек. Бұл жерде нақты не туралы айтылып тұрғандығын, яғни аудиторияны өзгерту туралы ма, әлде ақпараттар ағынын өзгерту туралы айтылып отыр ма, соны ажыратып алу керек. Егер медиа индустрияға көз жүгіртетін болсақ, онда ештеңе өзгерген жоқ. Ақпарат көздері өзгеріссіз қалғандығын байқаймыз. Беру нұсқасы өзгерді, және ол индустрия ішінде өзгерді. Мәселен, осыдан 2 жыл бұрын Zoom мүлдем қажет болмады, ал қазір барлық конференция Zoom арқылы жүзеге асырылады. Мен де сіздермен осы платформа арқылы тілдесіп отырым. Мүмкін формат мазмұны, яғни біз оны қалай тұтынатындығымыз емес, оны қалай өндіретініміз өзгерген шығар. Базаның және Маш Телеграм арнасының негізін қалаушы Никита Магутин спикерлердің пікірлерімен келіспейді және өзгерістер болып үлгерді деп санайды. На самом деле поменялось очень многое, причем я бы разделил. Көп өзгеріс орын алды. Мен бұл өзгерістерді екі түрге бөлер едім. Бір тарапта контентті тұтынушылар болса, екінші тарапта өндірушілер. Контентті тұтынушылар өз саналарын айрықша түрде өзгертті. Қазір цифрлық контенттің жаңа формалары мен түрлеріне сұраныс өте көп. Мен мұны тамшыдан құралатын теңізге теңеледім. Бұл 2007-2008 жылдар аралығынан бастау алып, пандемия тұсында тамшы теңізге айналған сәт туды. Барлығы үйге қамалды, барлығы компьютерлерге отырды, барлығы арнайы жобаларға қызығушылық таныта бастады. Адамдардың жаңа жобаларға деген қызығушылықтары арта түсті. Аудиторияның ауаны өзгеріске ұшыраған жоқ. Сол адамдар тек қараузақтығы өсті, бұл бірінші. Екіншіден бұқаралық ақпарат құралдары өзгергісі келмейді. Олар адамдарды осыдан 20 жыл бойы қамтамасыз етіп берген өнімін әлі де тұтынамыз деп санайды. Бұл сөзсіз өшуге апаратын жол.
Мен пандемия кезінде ерекше жарқ еткен негізгі өзгерісті атайлам. Қарапайым адамдар анонимді брендтерден шаршады. Енді оларды адамның бет әлпеті жоқ брендтер қызықтырмайды. Адамдарды бақылағысы келеді. Адамның бет әлпеті көрінетін бейнелер әлде қайда жақсы сұранысқа ие. Дополненной реальностью стали смотреть гораздо лучше, чем смотрели до этого. Тимур Бекмамбетов әлемнің ковидтен де гөрі қауіпті пандемияларды бастан өткергенін атап өтті. Спикер қазір адамзат қандай да бір экстраординарлық уақытта өмір сүріп жатыр деп санамайды. Және қарқынды цифрлық трансформацияға қарамастан, жас ұрпақтың бойына шынайы құндылықтарды сіңіру керек деп есептейді. Я отметил для себя вывод вот бесспорно. Мен өзім үшін қызықты қорытынды жасадым. Менімен бірге отырған Алина Ким, ол сандық әлемде өзін судағы балық сияқты сезінеді. Ал мында ол күтпеген жерден өзін жайсыз сезінді. Бұл мен үшін кештің таңғажайып жаңалығы болды. Қазір тек сандық әлемде өмір сүруге ғана бейім адамдар тобы пайда болды. Бұл олардың қоршаған ортасы, ал физикалық әлем олар үшін тітіркендіргіш және көптеген белгісіз факторға ие тарап болып табылады. Керемет блогермен болған жағдайда оның өзін қолайсыз сезінгені анық байқалды. Бұдан да бөлек реакциялар бар. Бұл агрессия. Кездесу оқушының сыныпқа келіп, сыныптастары мен мұғалімдеріне оқ жаудыруы бұл мүлдем басқа оқиға. Ол да желіден, ол да ғаламтордан келген. Міне дәл осы агрессия бұл сандық және нақты әлем арасындағы алшақтықтың жағымсыз нұсқасы болып саналады. Білім беру сессиясы бұрынғыдан да өзекті бола түскен. Жүргізілген зерттеулерге сәйкес 2030 жылға қарай автоматтандыруға байланысты 400 миллион адам жұмысынан айырылуы мүмкін. Бұл әлемдегі барлық жұмыс орындарының 15% деген сөз. Қазірдің өзінде жұмыс істейтін ересек адамдар тарапынан онлайн білімге деген айтарлықтай сұраныс байқалады. Бұл оның үздіксіз, неғұрлым ықшам, мақсатты болып және ең алдымен жаңа формаларға ие болатындығын білдіреді. I think the challenge that we face at the moment isn't that there are Менің ойымша бізге қазір бетпе-бет келіп отырған қиындық бұл жұмыстың жоқтығы емес. Жұмыс бар, бірақ белгілі бір себептермен адамдар бұл жұмысты жасай алмайтындығында болып отыр. Бұл мәселенің бір себебі олардың біліктілігі мен қабілетінің жоқтығына байланысты болса, екіншісі олардың тұрғылықты жеріне қатысты. Немесе бұл олардың өздері істегісі келетін жұмыс еместігінде. If the sort of work available isn't the sort of work that they think of themselves as the sort of person that ought to be doing that work. I would say that each generation has the әр ұрпақтың өзіндік негізгі құзыреттіліктері, өзіндік ерекшелігі бар. Көпті көріп, көңілге түйгені мол аға буын өкілдері бақыттың кілті неде екенін, өмірде ненің ең маңызды екендігін жақсы біледі. Және олардың өздерінен кейінгі ұрпаққа мирас етер дүниесі бар да анық. Жастарда күш-қуат, жылдамдық және көзқарас болса, оларда көрегендік мол тәжірибе бар. Олар тәуекелге бел бууға дайын. Бұл әрине жақсы, бірақ бізге аталған қос тараптың екеуі де қажет. They are willing to take risks and such, which is good, but we need both. So we cannot forget either one of the group. We need both. Жаңа ұрпаққа материалдық емес альтруистік тауарлар қажет. Өмір сүру ұзақтығы өсуде. Қазір 45 жасқа дейінгі кезең жастық шақ боп саналатын болған. Әлем өзгеруде, адамдар өзгеруде. Осы адамдардың бағдарлары да жаңа күйге ауысуда. Қарқынды даму мен өзгерістерден қалыс қалмау үшін білім беру мен кадрларды қайта даярлауға деген қазіргі тәсілдерді қазірдің өзінде қайта қарау қажет. Білім беру бағдарламасы менің идеяларыма сәйкес келуі үшін оған түбегейлі өзгерістер енгізу керек. Мен әлемнің әртүрлі елдерінің мектептеріне, университеттеріне барып, олардың оқу жұмыстарын қалай жүргізгенін көрдім. Соның ішінде Амстердамдағы мектепке барғаным есте қалыпты. Олардың балалармен жұмыс істеу тәсілі бағдарламада тек стандартты пәндер мен емтихандар ғана емес, сонымен қатар қосымша сессиялар да қамтылатындығында. Студенттің қолын ұстап тұрудың орнына, олар оған мәселелерді шешуге және ерекше тәжірибе алуға мүмкіндік береді. Мен мұны балаларды әртүрлі дағдылармен таныстырудың ең тиімді әдісі деп санаймын. Дмитрий Судаков жаңа кәсіптер атласы жобасының жетекшісі. Қазіргі шындықтарға сәйкес келу үшін адамзат қарқыны құбылмалы әлемге қарағанда әлде қайда жылдам болу керек деп санайды. Адамға 40-45 жасқа келгенде әлем біртүрлі боп көрінеді. Өйткені уақыт өте келе ол тез өзгеріп сала береді. Ал адам болса, бұл өзгерістерге дайын емес. Бұл нақты бар мәселе.
Бұл орайда меніңше білім беру тұжырымдамасын өзгерту керек. Бұл өте орынды көтерілген сұрақ. Үкіметтің бизнеспен, білім беру орталықтарымен, академиялық мекемелермен көп жақты ынтымақтастығын орнату қажет. Өмір бойы білім алуды, жаңа дағдыларды меңгеруді қолдайтын жүйе керек. Жасанды интеллект өз жолынан адам мүмкіндіктерін ығыстыра отырып, керемет масштабта жоғары көтерілді. Көз жетпес жылдамдықтағы жасанды интеллекттің қарқынынан қалыс қалмау үшін біз қандай дағдыларды меңгеруіміз қажет? Дағдылар тұрғысынан алғанда, экономиканы алға жылжытатын ақыл-ой басты мәселе болып табылады. Біздің өміріміздің барлық саласын адамның ақыл-ойы басқарып келгендігі белгілі. Ал бүгін біз қадамы алшақ жасанды ақыл-ойдың басты назарда екендігінің куәсі болып отырмыз. Бүгінгі таңда адам үшін ең үлкен қауіп оның машинамен орын алмастыруы. Бұл қауіптің алдын алу үшін адамдар қандай дағдыларды меңгеруі қажет екенін түсінуіміз керек. The biggest risk to human beings is being replaced by machines. Әлемдегі трендсеттерлер, мұнда олардың пікірлері алтынға пара-пар, қымбат бағаланады. Еуразиялық медиа форумның диалогтық алаңында идеялар қалыптасып, ғаламшардың ең үздік деген ақыл-ой иелері өз тәжірибелерімен бөліседі. Сондай-ақ күш-жігерлерін бір арнаға тоғыстырып, ерекше шешімдер іздейді. My book is called Future Skills and it's about Менің кітабым Future Skills деп аталады. Және ол болашақ үшін қандай құзыреттерді дамыту керектігін және қандай құзыреттердің маңызды екендігін көрсетеді. Біз бұрындары машиналар мен компьютерлердің және алгоритмдердің алдағы уақытта қоғамда үлкен рөл атқаратындығын, олардың адам жұмысының осындай көлемін атқаратынын болжап та көрген жоқпыз. Міне енді бұл жерде адам қайдағы жет деген сұрақ туындайды. Мен ойымша қызығушылық, жанашырлық, креативтілік, батылдық сияқты дағдылар болашақтың негізгі құзыреттеріне айналмақ. Егер спикерлер бүгін алдағы болашақ туралы талқыласа, келесі сессияда бұл тиісті мәселе ретінде қабылданды. Бір кездері толық адам кейпіне ие роботты елестету қиын болғаны рас. Ал олармен бірге өмір сүру идеясы романның фантастика бөлімінен алынған бір нәрсе сияқты болып көрінді. Хироси Исигуро өз жұмыстар арқылы бірлескен үйлесімді өмірдің шынайы дүние бола алатындығын дәлелдеп отыр. My goal is to create this kind of human robot symbiotic society in the very near future. Менің жұмысым адамдар мен роботтар симбиозда өмір сүре алатын қоғам құру. Мен мұны таяудағы 50 жыл ішінде жүзеге асыруды жоспарлап отырмын. Бізге роботтар тарапынан қолдау қажет. Мен роботтарды ізгілендіру, оларға адам кейпін беру мәселесін зерттеймін. Бірнеше тестік үлгілерді және олардың мінез-құлық мәнерін пысықтадым. Бізге неліктен гуманист роботтар қажет? Адам ол адамдарды танитын адам үшін аса қолайлы тамаша интерфейсті миымен жасақталған. Адамның қажеттіліктерін тану үшін қоғамға адам тектес роботтар қажет. Біз адамдарды роботтар арқылы түсінгіміз келеді. Робототехниканың элементтерін адам ағзасына қалай сіңіру керектігін зерттейміз. Қазір біз адам мен роботты біріктіру үшін қажетті функцияларды пысықтап жатырмыз. Ол өзін жалғыз кәсіби киборг деп атайды. Чиппен жүргеніне шамамен 5 жыл. Басқа энтузиастардан айырмашылығы, Евгений мұны қызығушылық емес әлемдік кибер қауіпсіздікті жақсарту үшін жасады. Киборгтың не екенін және мұндай өмірдің салдары, соның ішінде кибер қауіпсіздік тұрғысынан алғанда қандай болуы мүмкін екенін мұқият талдап, сараптама жүргізу оның міндеті. A bacteria is born in a certain form and it has a very specific function. Бактерия белгілі бір түрде туады және оның өзіндік нақты функциясы бар. Қарап тұрсақ, бізде де таңдау жоқ. Біз ДНХ-ның туындысы болып табыламыз. Баланың 40 жаста қандай болып көрінетіндігі барлығы да алдын ала бағдарламаланып қойған. Бізде бактериялармен салыстырғанда бағдарламалық қамтамасыз ету бар сияқты болып көрінетін иллюзия бар. Өткен адамдар мәселен әдебиетті, тілді меңгере алады. Ал қазір біз үшінші өмір жасанды интеллект қалыптастыру жолында жанталасудамыз. Бұрын адам баласы өзіне тиесілі жұмыстың 100% өз орындаған болса, қазір оның 2% жасанды интеллект атқарады. Уақыт өте келе бұл ретте жасанды интеллект басым түсуде. Кейін келе жасанды интеллект біздің жұмысымыздың 97% өз атқармақ. Осы эволюция барысында кім маңызды? Осы түр ме әлде жаңа түр мен технологияның үндескен түрі ме деген метафорлық сұрақ туындайды.
Адамзат қашанда магияның құпиясына үлкен қызығушылық танытқан. Біз оны алхимиядан, діни рәсімдерден, ертегілерден іздедік. Ақыры оны ғылым мен технологиядан таптық. Ал оның қауіпті немесе қауіпсіз екендігін уақыттың өзі көрсетеді. Оның қалған мөлшері қандай? Немесе болашақ деп күткеніміз басталып та кетті ме? Well, in 20 or 50 years, the world will look... Алдағы 20-50 жылда әлем мүлдем басқа түрге енеді. Меніңше, 50 жылдан кейін біз смарт технологиялармен тығыз байланысты боламыз. Біздің қалыпты болмысымыз өзгеріске ұшырайды. Дәлірек айтсақ, биологиялық тұрғыдан алғанда ағзамызға қаріктірілген ақылды машина элементі жұмыс істейтін болады. Ең маңызды өзгеріс осы болмақ. Біздің жұмысымыз да айтарлықтай өзгеріске ұшырайды. Бүгінгі істеп отырған дүниемізді ақылды машиналар мен технологиялар атқаратын болады. I'm an optimist and I hope and I believe that мен келесі революция адам революциясы болады деп үміттенем. Әр соған құлай сенем. Біз қоғам ретінде қаншалықты сандық бола түскен сайын, соғырлым ізгілікке, адамгершілікке ие бола түсуіміз керек. Егер біз бұл тұста осалдық танытар болсақ, онда біз үлкен қиындықтарға тап боламыз. Менің ойымша, біз бұл проблемалармен бетпе-бет келіп те үлгердік. Қазіргі психикалық денсаулық мәселелері, солу осы мәселенің салдары. Бүгінгі әлем өте оңтайлы, жылдам әрі қарбаласқа толы болып келеді. Сондықтан оған қарсылық танытуда адамдар қауқарсыз болып келеді. Сондықтан да біз технологиялық өсуді маңызды құндылықтармен теңестіре білуге тиіспіз. Жаңа мағына іздеу жолындағы 3 күн. 8 сессия, 3 дөңгелек үстел, 7 мастер-класс. Жаңа формат және жаңа әсерлер. I'm delighted to be here and I'm very happy that мен мұнда болғаным өте қуаныштымын. Форумға қатысу туралы ұсыныс түскен кезде мен бірден келісімімді бердім. Өйткені Қазақстан мен бұрын соңды болмаған әлемнің бір бөлігі. Сіздердің елордаларыңыз Нұр-Сұлтан қаласына келу мен үшін тәжірибе мектебіндей болды. Маған жаңа жас қалалардың қалай өсіп дамып келе жатқанын көру қашанда қызық болатын. And I understand that the growth of Nur-Sultan is impressive by any standards that you would apply. I'm very impressed. It's the first time I'm participating. Бұл менің Еуразиялық медиафорумға алғашқы қатысуым. Мен өз таңғалысым мен таңданысымды жасыра алмай тұрмын. Модераторлар ерекше әсер қалдырды. Панельдік пікірталастардың сапасы да айрықша жоғары деңгейде. Аталған форумның бір бөлігі болу мүмкіндігі зор қуаныш және үлкен мәртебе деп санаймын. Мен ойымша ақпарат пен медиа саласының тенденциялары туралы үнемі хабардар болып отыру өте маңызды. Мен Қазақстанда 2002 жылы болдым. Сол жылы Еуразиялық медиафорум алғашы рет ұйымдастырылған еді. Бұл Алматыда өткен үлкен оқиғаға айналды. Аталған форумды ұйымдастыру үшін қанша күн жұмсалғандығының куәсі болдық. Еуразиялық медиафорум шығыс пен батысты, Қазақстанды күллі әлеммен байланыстырған алтын көпір іспетті. Мұнда бірегей сұрақтар талқыланып, өзекті мәселелер көтеріледі. Мен ойымша медиа сарапшылар мен бақ өкілдері мұндай іс-шара өткізілгендігі үшін риза болулары керек. 2020 жыл барлығымыз үшін өзіміздің қаншалықты әлеуметтік екенімізді, экранның ар жағынан сөйлесу ешқашанда тікелей қарым-қатынас жасаудың орнын толтыра алмайтындығын түсінуіміз үшін, соны ой таразысына салып, безбендей білуіміз үшін берілгендей. Өзара ықпал жасаудың мүлдем басқа деңгейі, мүлдем басқа әсер. Сондықтан да ұйымдастырушыларға батылдық үшін үлкен рахмет білдіреміз. 2021 жылы осындай гибридті шараны өткізу екінің бірінің қолынан келе бермейтін батылдықты қажет ететінін түсінем. Қатысушылардың форумды тоқтату, бас тарту, міндетті түрде бір нәрсенің ойдағыдай болмай қалуы, спикерлердің жартысы экранның ар жағында қалуы мүмкін деген сияқты мәселелердің туындау мүмкіндігіне қарамастан тәуекелге бел буы ерлікке пара-пар. Олар бізге пікір алмасуға және сұрақтарды талқылауға мүмкіндік туғызып отыр. Well, I've really enjoyed my 4 or 5 days in Kazakhstan. Маған Қазақстанда өткізген бірнеше күнім қатты ұнады. Мен бұл елде бұрын-соңды болған емеспін. Мен сіздердің астаналарыңыздың күш-қуаты мен жастығына, оптимизміне ерекше тәнті болдым. Маған бұл ел қатты әсер етті және қайтып оралып, уақытымның көп бөлігін осы елмен, оның мәдениетін зерттеуге арнағым келеді. Бұл ел мәдениеті мен халқы қуатқа толы елге ұқсайды. Жас елдің болашағы да жарқын болады деп ойлаймын. It is the future.
Нам нужны вот эти площадки для того, чтобы генерировать новые идеи. Жаңа идеяларды қалыптастыру үшін осы идеяларды сынап көру мақсатында Евразиялық медиафорум сынды алаңдар біз үшін аса қажет. Әсіресе егер бұл халықаралық оқиға болса, және әртүрлі елдердің өкілдері қатысатын болса, сарапшылар, ой толғайтын адамдар қауымдастығы өте маңызды. Мен осындай іс-шараларды, осындай процестерді қолдауымыз керек деп санаймын. Мы должны поддерживать такие мероприятия, такие процессы. Евразиялық медиафорум оқиғалардың дамуын қашан да қадағалап отырады.